алматыдағы сайлау учаскелері саяси науқанды өткізуге 100 пайыз дайын қалада 600 дауыс беру учаскесі жұмыс істейді оның 531-і қазір кез келген тұрғын үшін ашық ал қалған 69-ы арнайы орындарда яғни аурухана шипажайлар мен әскери мекемелерде құрылған бүгін бұл туралы қалалық сайлау комиссиясы хабарлады бүгінде алматыда 1 миллион жүз сайлаушы бар саяси науқанның өту тәртібіне әр сайлау учаскесінің төрағасы жауап береді день голосования у нас на участке присутствуют дауыс беру күні сайлау учаскесінде комиссия байқаушылар сенім білдірілген адамдар мен бақ өкілдері болады Әр қайсында аккредиттеу нормасы бар сайлаушылар қанша қажет болса сонша уақыт сайлау учаскесі ғимаратында болады айта кетейік қалада мүлде тіркелмеген яғни тұрақты немесе уақытша мекен жоқ адамдар да дауыс бере алады мұндай азаматтар үшін 55 сайлау учаскесі жұмыс істейді онда келген сайлаушылар бір күндік түркеуге алынып дауысын бере алады ал тұрақты мекенжайы басқа өңірде болатын сайлауша өз учаскесіндегі тізімнен шығу туралы анықтама алуы тиіс